Қызылорда аумағында өткен ғасырларда ең алғашқы колхоз қай жерде пайда болды? Ал ең алғашқы бастауыш мектепше? Таңғалдырамыз. Мұның бәрі тұңғыш рет Талсуат елді мекенінде ашылған. Талсуат атауын ресейлік переселендер Александровское деп атады. Кейін ол Колос, Геолог болып тағы өзгерді. Тарихы терең Талсуат туралы күні кеше кітап жарық көрді. Кітап автормен сұхбаттасқан әріптесімін мазмұнын тарқатсын. Талсуат әр бұтаның түбінде бір асым ет жатат дейтін еді көнекөз қариялар. 19-шы ғасырдың аяғында Ақмешіт қамалына Ресейден көшірілген орыс казак переселендері Талсуатқа қоныстандырылған. Бекер емес, бұл жер нулы да сулы, аңқұсқа, балыққа бай өлке болған. Сол ырзықпен сырттан келген солдаттар қоректендірілген. Неліктен Талсуат Александровское аталып деген сұраққа кітап авторы Сағат Жүсіп былай деп түсіндірме береді. 1886 жылы осы жерге Ресейдің Нижнеуральска губерниясы деп аталатын жерінен, Александровский поселок деген жерінен 38 орыс оралдық қазақтары көшіріп әкелінді осы жерге. Олар осы әуел кезде мынау аң шаруашылығымен айналысты, бақшамен айналысты, балық шаруашылығымен айналысты. Мынау орыс қамалында тұрған әскерлерге ет дайындап, сөйтіп соларға қамтамасыз етіп отырды. Ең алғашқы колхоз да осы елді мекенде пайда болыпты. Әуелі Тоз деп аталыпты. Ең алғашқы колхоз Тоз дегеннен басталған. Тоз деген товарищество по обработке земли. 1927 жылы Тоз ұйымдасып, сол Тоздың бастығы Алексей Ровинди деген осы поселкінің жағы көшіп келген переселендердің бірі болған. Бір жылдан кейін Колос колхозын ұйымдастырған. Сөйтіп, бұл колхоздың мен жаңа архивтен 81 адамның тізімін таптым. Бір қызығы жаңа колхозға мүше бөлу арызы баспахана формасымен жазылған. Бір жағы орысша, бір жағы арабша. Енді қараңыз, ең алғашқы бастауыш мектебі де осы Талсуат жерінде есік ашыпты. Ол Шайкөл деп аталған екен. Ең алғашқы бастауыш мектеп Қызылорда сыр жағалауында. Осы 1921 жылы осы Талсуат жерінде пайда болған. Оның директоры Петр Шкурпел деген болған. Кітапта әрбір оқиға нақты дерек архив құжаттармен дәлелденген. Сондай-ақ автор ауылдың байырғы тұрғындармен де жүздесіп, ел аузындағы әңгімелерді де назардан тыс қалдырмаған. Талсуат жанымның самалындай, ақ бейлің кескеннен арамындай. Талсуат ауылының тарихы туралы кітап Ерназар Қайрат Шаршыбекұлы мұрындық болып өзі демеушілік жасап, жазушы, өлкетанушы Сағат Жүсіп ағамыз өзі осы кітапты жазып шығарды. Біз қуаныштымыз, әрбір халық өзінің туған жері туралы кітап шықса, шынында да өскелең ұрпаққа өнеге деп есептейміз. Бір атап өтерлігі ашаршылық кезінде осы Талсуат маңында тұратындар аман қалған. Себебі әлгі переселендермен бірге балық аулап, бау-бақша егіп күнелткен дейді автор. Тасына ақтарсаң тарихы саретін Талсуат туралы іздей білсек, әлі талай дерек табылатын сыңайлы. Айнұр Ғалымжан Қожақф, Ерке Бұланша Үкенбаев, Қызылорда телеарнасы.